Саламатсыздар, мен Ақтөбе облысы Ақмола ауданы Қопа орта мектебінің 10 сынып оқушысы Исекел Майдана. Менің бүгінгі жобам тақырыбы көненің көзі иінағаш. Енді менің жобамның мақсатын тоқталатын болсақ, иінағаштың құрылысының маңыздылығын зерттеу, сонымен қатар оның ауыл шаруашылығындағы рөлі мен өнеркәсіптегі рөлін анықтау. Менің жобамның жалпы құрылымын тоқталатын болсақ, кіріспе, екінші негізгі бөлім ішінде иінағаш дегенімізде иінағаш халық мәдениетінде, иінағаш басқа халықтарда пайдалану, астрономиядағы иінағаш және әзірліктер формуласы иінағаш. Бүгін осы тақырыптарда сөз қозғайтын боламыз. Бала кездегі үйреншікті көзтаныс заттың көбі қазірде тұрмыстық қолданыстан шығып, реті келсе музейде сақталады, ал реті келмесе тіптен қолданыстан шығып барады. Яғни ол біздің әжеміздің келсабы, әкеміздің сақал қырғышы, атамыздың насыбай үгітетін шоқпары, ал әпкелеріміздің талай көйлектерінің қыртысын жойған шоқ үтігі. Яғни біз осыларды санамалап айтқанмен, бұларды біздің көруіміз екіталай. Енді біз ауыл мәдениетін бейнелейтін әрбір отбасында бар иінағашқа тоқталатын болсақ, иінағаш қазақ халқының тұрмысында кеңінен қолданылған ерекше құрал ғана емес, сонымен бірге ол халықтың дәстүрлі мәдениетінің терең символына айналған зат. Яғни ол тек қана қарапайым өмірде күнделікті қажеттілік ретінде қолданылып қана қоймай, халық шығармашылығында, әдебиетінде кеңінен орын алады. Енді біз осы иінағашқа нақты тоқталатын болсақ, бұрын біздің ауылдағы әже-шешелеріміз жаңағы суға кеткен баланы қайта шақыруға болмайды деген екен. Яғни мейлі ол бала ойнап жатса, ұрсып жеркелеп алып келеді, ал суға кеткен баланы қайтадан шақыруға болмайды, себебі оның жолын кесуге болмайды. Енді біз осы иінағаштың ең алдымен түрлерін айтпастан құрылысынан тоқтала кететін болсақ, яғни оның ортасы иілген және екі шетінде темірден жасаған ілмегі бар. Яғни осы екі ілмекке шелек ілінеді. Және де осы екі жағының ұзындығы мен салмағы бірдей болуы қажет. Яғни судың мөлшері, екі жағындағы шелектегі судың мөлшері бірдей болуы керек. Әйтпесе иінағашты көтеру өте қиын болады. Яғни біз бұл жерде қарапайым физиканы байқауға болады. Яғни тепе-теңдік бұзылмау үшін екі жағы да бірдей тең болуы керек. Енді біз иінағаштың түрлерін тоқталатын болсақ, оның екі түрі бар. Біреуі қолдан жасалған, екінші фабрикада жасалған. Яғни фабрикада жасалған иінағаштар дүкендерде сатылады, және де сонымен қатар оларда орыстардың ою-өрнектері болады. Және де ол тез сынғыш болып келеді. Ал қолдан жасалған иінағаштар бұрынғы ауылда әкелеріміз, аталарымыз осы қайын ағашынан иінағаштар қолдан жасайтын болған. Сол себепті ол өте берік әрі күшті болып келеді. Енді біз иінағаштың қолдануына тоқталсақ, яғни әдебиет ең біріншіден. Қазақ поэзиясында иінағаш жиі кездесетін образдардың бірі. Мысалы, ақындар қыз-келіншектерді сипаттағанда олардың қолындағы иінағаштарын көбірек айтатын болған. Ал салт-дәстүрге тоқталатын болсақ, мысалы, кейбір этнографиялық зерттеулерде үйлену тойында келіннің иінағашпен су тасу дәстүрі кездеседі. Яғни салт-дәстүрге бізге осыны жатқызуға болады. Енді біз иінағаш пен қыздың бейнесіне тоқталатын болсақ, ай бетінде түрлі өрнектер мен бейнелерді көру халық арасында кеңінен таралған әдет. Яғни бұл көріністер түрлі мәдениеттерде әртүрлі түсініктер мен символдарды білдіреді. Қазақ мәдениетінде ай бетінде қыздың бейнесінің көрінуі ежелгі аңыздар, яғни наным-сенімдер, сонымен қатар дәстүрдің бір бөлігі. Енді иінағаш пен қыздың бейнесіне тоқталатын болсақ, ай бетінде иінағаш пен қыздың бейнесін көру ол халықтың астрономиясымен тығыз байланысты болып келеді. Яғни бұл бейнелер көбінесе қазақтардың табиғатпен, дүниетаныммен және өмір салтымен байланысты дүниетанымдық көзқарастарды көрсетеді. Енді мен осы жобамды қорытындылайтын болсам, иінағаш қарапайым және тиімді құралдардың бірі. Яғни бұл иінағаш көбінесе ауыл шаруашылығында кеңінен пайдаланылады. Оның осы тиімділігінің арқасында оның қолданысы кейбір өлкелерде әлі күнге дейін бар. Сол себепте де осы иінағаш қолданысын жоғалтпайды деп осы жобамды қорытындылап аяқтағым келеді. Назарларыңызға көп рахмет.